14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бастаймыз ба? Не істейміз? Так, тұрым қалай? Басын, сен оңға қарып қой. Аха. Алдым. Аха, болды. Аха. Не осыда осы тұр дейсіз ғой. Иә. Нема, сағыш? Сағ жоқ, саған сендеп жазып ал. Сағ сұрасың, бірінші қарыз ақша сұрайсың. Алдындағы қарыз ақшаны қайтарасың ба айтқанда? Қайтарамыз ғой. Білесің ғой, алдында сен ақша алдың ғой. Соған ана Русланның несін үй алып едім ғой қарыз. Соған қайтардым. Енді бір әдемі қарыз алсам, бұйырса сіз деген қайтарамын ғой. Саспаңсыз, бәрі дұрыс болады. Одан да бағдарлама бастақ істесіз. Дайынсыз ба? Дайынсыз ба? Камера дұрыс тұр ғой, түрім дұрыс па? Дұрыс болып кетті. Кеттік онда. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Біз дәл қазір асыларынан телеарнасындамыз. Бұл селфи емес. Бұл жай ғана сөлпиген менің түрім. Біз бүгін қарыз туралы сөйлестік деп отырмыз. Жаңа мен сияқты сіздер де өздеріңіздің қарыздарыңыздан құтыла алмай жүрген шығарсыздар. Сырым Әуесхан. Айтқанын істейтін, істегенін айтатын журналист. Шындығында қарыз деген бәле болды. Ешкімнен сұрамай-ақ қояйын, мына кісі сияқтыларды қықылдатпай-ақ қояйын деп ойлайсың, бірақ қалай сұрамайсың? Я анаған жетпейді, я мынаған жетпейді. Баяғыда бір кісі айтыпты ғой, тіршіліктің көрпесін басыма тартсам аяғыма жетпейді, аяғыма тартсам басыма да жетпейді. Сөйтсем өзімнен де бар екен, көлденеңнен жамылып алыппын ғой деп. Сол сияқты негізі өзімізден де бар-ау. Өзімізден де бар болған кезде қарызды алғанда, қарызға ақша алған кезде біреудің ақшасын аласың да қайтарғанда өзіңдікін қайтарасың дегендей, қарызды алу оңай, бірақ қайтару қиын. Бәлкім осы қарызды біз не үшін аламыз? Одан ең оңай, тез құтылудың жолы қандай? Соның жауабын бүгін бірге іздеп көрейікші. Так, болды ма аға? Дұрыс түсті ма? Болды. Әдемі ғой. Кеттік ондан ары қарай, аха. Не ма? Сізге қатты ақша керек болып отыр ма? Жоқ, әрине, ақша керек емес кез болады ма? Тегі бір 500-ге қарыз бермесеңіз, тегі соны қоймай қойыңыз ғой. Қайта аман есен өтіп ағанымызды айтсаңызшы. Ертең мына жерде машина қағып кетіп, жаназаңда қарызы бар ма еді деген кезде асырға қарсы іздеп тұрсаң ыңғайсыз ғой. О, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалайсыз, қайдан жүрсіз? Жақсы, сізге. Хабар тайса бізді? Иә. Қайдан жүрсіз? Сол жаққа кетіп баратсам. Е, дұрыс болды ғой. Бізге имам керек еді ғой. Бір мәселе ақылды сайық деп, сіздің келіп қалғаныңыз жақсы болды. Бірден сұрақты сізге қойып алайық. Жүрейік аға. Қазір ақырын жолда қоя беремін ғой. Сізді ұстаған жерден бір пайдаланып қояйық. Мына қарыз туралы сұрап отырсам, да, мен мына қарыз дегеннен шығады. Осы біз қарыз алып аламыз да қайтарамай жүреміз, соған қиналамыз. Мүмкін біз қарыз алған кезде бір қателіктер жібереміз ба? Жалпы қарызды қалай алу керек? Оның бір әдептері бар ма? Соны сізден бір сұрайын дегенмін ғой. Негізі шариғатта қарыз алудың өзінің әдептері болады. Ермек Көкрекбаев. Қарызды кімнен алу керек екенін білетін имам. Жалпы мұсылман баласы мүмкін болғанша қарыз алмауға тырысу керек. Аса бір қатты мұқтаж жағдайда ғана қарыз алу керек. Енді қарыз алғанда да оны кімнен аласың, ол да маңызды. Қарыз алатын адам мінезі жаман болмау керек. Барынша әдепті, ақылағы дұрыс адамнан қарыз бергеннен кейін қайта-қайта қолқылдап сұрай беретін ондай адамдардан барынша қарыз алмауға тырысу керек. Енді пайғамбарымыз айтады, қарызды кім қайтарам деп шын ықыласымен алса, Алла ол адамға жәрдем береді, қарызынан құтылады дейді. Шындығында мен осы машинаны қарыз қалған бір қазақи өзі жақсы кісі. Сол кісі Алла разы болсын, 4 жыл ма әрең құтылдым. Бірақ бірде бір звондап қарызды қашан әкелесің деп зекіп, ұрсып ондай сұраған емес. Мүмкін болса сондай адамнан алған абзал қарызды, ақшаны. Мүмкіндігінше қарыз алмау. Алған жағдайда өте мұқтаж кезде ғана алу керек. Мінезі жақсы адамнан алу керек. Не дейміз? Имам дұрыс айтады. Жалпы кезелген мәселеде ақылдасатын бір адамдар болса, осы имамдар шығар деп ойлаймын. Алдында да бір имам пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламның үстіңгі қол астыңғы қолдан жақсы деп айтқанын естіп едім. Жоқ, бұл жердегі мәселе жаңадан үйленген жас жұбайлар туралы емес. Бұл жерде үстіңгі қол ол беретін қол, ал астыңғы қол ол алатын қол. Әрине,
қарыз берген, садақа берген қай кезде де жақсы, ал қарыз сұрай берген әрине жақсы емес. Неге? Өйткені қарыз сұрай берсең түбінде қайыр сұрайсың деген. Ал біз неге жиі қарыз сұраймыз? Неге біздің дүниеде басқалардікіндей береке жоқ? Бізді қарызға батқан не нәрсе? Бізді қарызға батыратын сабырсыздық пен қанағатсыздық. Қарызға батқан адам өзін қор сезініп, өзін өзгелерден төмен санайды. Сондықтан көп жағдайда қарызданып, еңсең түсіп жүргеннен кез келген қиындыққа сабыр етіп, аздаған дүниеге де қанағат етіп, басыңды тік көтеріп жүрген абзалырақ. Белгілі бір дүниелерді қарызға алып, немесе тойларды қарызға жасап, кейін ұзақ уақыт қиналып жүргеннен гөрі барға шүкір етіп, сол қарызға төлейтін ақшаны қарызданбай тұрып жинап, мал дүниемізді берекелі еткеніміз дұрыс болады. Әйтпесе, қарыз қарызға жетелейді. Кейде біз туыстарымызбен мүлде араласпай кетеміз. Пайғамбарымыз, кімде-кім өмірінің ұзақ, ризығының мол болғанын қаласа, туыстық қарым-қатынасын түзесін деген. Яғни, туысынан алыстаған адам кедейленеді. Ағайынымен бірге болған адам қалайда бай болады. Қазақтың ағайын тату болса ат көп деген сөзі бекер айтылмаса керек. Мен сізге кеп тұрғаным, жалпы білесіз ғой, мен айтқыр болғаннан кейін елдің бәрі менде ақша көп деп ойлайды да. Содан кейін мынау енді Instagram-ға басқа жерлерге менен қарыз сұрап жатады. Мен жақында өзіңізде 1 миллион ұттыңыз ғой енді. Сіз түсінбегенде мен жаным кім түсінеді? Бірақ негізі жағдай ондай емес, мен негізі өзім қарыз болып жүрмін да біреуге. Енді сізден мен қарыз сұрайын деп кеп тұрған жоқ, мен сізден бір ақыл сұрайын деп тұрмын. Жалпы осы қарызға батқан адамның психологиясы қандай болады? Сол психолог ретінде айтып берсеңіз. Я шынымен ақ осы қарызға түскен адам өзін өзі сондай бір тастап қоятын кездер болады, басыңқы басылып қалған сияқты болады да. Әлия Төлегенова, қарыз сұрасаң, ақыл айтатын психолог. Бірақ негізінде ол өзін өзі тастамау керек, себебі ризық беруші Алла Тағала ғой. Үміт тек қана Алла Тағаладан күту керек. Бірақ сонда да сондай бір келеңсіз оқиғалар болады. Отбасында бір конфликтілер, андай уайым қайғыдан, андай қарыздың себебінен ана әйеліне ұрсады, балаларына ұрсады деген сияқты. Бірақ сонда да өзін өзі жаңағыдай кішкене ұстауға болады. Өйткені барлық қандай қиыншылық болса да, одан қандай болса да тығырықтан шығу жолы бар. Түсінгеніміздей, бізді қарызға батыратын себептер көп. Біреуге жасап қойған зұлымдығымыз, әлде біреудің қарғысына ұшырауымыз, туысқандық қарым-қатынастың үзілуі және де басқа да үлкен кіші күнәлер. Десе де, баяғыда бір түлкі менің аңшыдан құтылатын 62 түрлі айлам бар. Бірақ соның ең жақсы аңшының көзіне көрінбегенім ғой депті ғой. Сол сияқты қарыздан құтылудың жолы өте көп, бірақ оның ең оңай жолы ол қарызды алмау. Так, стоп. Айтпақшы, біз бағанадан бері қарызға батқан адам туралы, қарыз алған адам туралы айтып жатыр екенбіз ғой. Қарызға берген адамның да міндеттері болады шығар өзінің. Ол кішкене сіз сияқты қылқылдап сұрай бермеу деген сияқты. Соны сұрайықшы имамдардан қазір звондап. Менде бір бар еді имамдардың нөмірі. Так. Так. Алло, ассалаумағалейкум аға. Қалыңыз қалай, жақсы ба, амансыз ба? Құдайға шүкір, тәубе. Аға, мынандай мәселе болып тұр. Мына сізден қарыз алу туралы сұрайын деген ғой. Мынау қарызда қарыз алған адамның жағдайы белгілі ғой енді, бірақ мына қарыз берген адамның да бір міндеттері болады шығар, иә? Соны біздің шариғатымызда қалай екенін соны сұрайын деп едім ғой. Қашан қолыңыз тиеді? Ондай болса, сіз мешітке келіңіз, сол жерде айтайын. Бұйыртса, онда қазір барамыз. Так, біз күтіп тұр онда. Имамнан сұрайын деп жүрген, міндет жазып тұр екен ғой. Қарыз берушінің білуге тиіс екінші әдебі қарыз берген үшін міндетсінбеу дейді. Мал дүниелерін Алла жолында жұмсап, кейін бергендеріне міндетсіну және реніш араластырмайтындардың сыйы олардың Раббысында. Оларға қорқыныш жоқ, әрі олар қайғырмайды. Бақара сүресі 262-ші аят. Жақсылықты жасарын жасау алып,
соңынан міндетсіну дейді. Ең жиіркенішті істерден. Бұлай сауап жинаймын деу, бос әурешілік дейді. Орны толмас, өкінішке орындыратын жағдай. Ассалаумағалейкум. Ассалам. Сізге келгенше мен сұрағым жауабын біліп қойдым. Дегенмен мешітке кіріп әңгімелесейік. Сөйтейік онда тұрыңыздар. Қалай сырым бауырым, қарызыңнан құтылдың ба? Жоқ, әлі содан құтыламай отырмыз ғой. Қарыз деген ол өте жауапкершілігі үлкен болады. Сондықтан одан тезірек құтылып тастауға әрекет қылғаның жақсы. Серікхан Ахмадиев. Даға ешқандай қарызы жоқ имам. Пайғамбарымыз айтқанындай, кімде-кім қарызынан құтылғысы келетін болса, Алла Тағала ол Рабымыз сөзсіз оған жәрдем береді деген. Бірақ адам баласы сол үшін де бір өзінің жақсы амалдарын жасау керек. Сол амалдардың ең үлкен төресі ол ата-анаға жақсылық қылу, ата-ананың разылығын алу. Сол ата-анаңыздың бір батасын алып, сол кісі бір дұға жасайтын болса, онда сіз тезірек құтылып кетуіңізге үлкен мүмкіншілік туады. Және де тағы бір үлкен қасиетті амалдың бірі ол туыстық қарым-қатынас. Сіз туысқандарыңызбен жақсы қарым-қатынас жасайтын болсаңыз, ол да Алла Тағаланың мейіріміне сіздерді кенелтеді де, одан кейін сол арқылы сіздің жаңа қарызыңыздан құтылып кетуіңізге үлкен мүмкіншілік туады екен одан да. Сонымен қоса жаңағы бұл қиыншылықтардың барлығының болатыны негізі адамның бір өзінің күнәсіне, бір кемшіліктеріне байланысты қиыншылықтар болады өмірдегі. Мынау қарыз деген де үлкен қиыншылық. Ал одан құтылу үшін сіз тәубаға келіп, Алла Тағаладан кешірім сұрап, «Я Алла Тағала, Рабымыз өзің жәрдем бере көр» деп жаңағындай шынайы тәубаға келетін болсаңыз, Алла Тағаланың разылығы түседі, мейірімі түседі, сізге жеңілдігін береді. Сонымен қоса Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам өзінің хадистерінде айтқанындай, ол мынау қарызға душар болған адам, қарызы бар адам дұғасын айтатын болса, сол дұғасы иншалла ол тезірек қарызыңыздан құтылып кетуіне ол да себепкер болады. Ох, мынау жақсы екен. Қандай дұға аға? Мен сол саған сол дұғаны айтып үйретейін. Я Алла, расында мен саған уайым қайғыдан, әлсіздік пен жалқаулықтан, сараңдық пен қорқақтықтан, қарыздың ауыртпалығынан, әрі адамдардың жәбірлеуінен сыйынамын. Я Алла, мені халал еткен нәрселерің арқылы харам еткен нәрселеріңе жүгінуден сақтай көр, әрі өз кеңшілігіңмен мені өзіңнен басқаларға мұқтаж етпе. Ал сонымен керек дұғаны біліп алдық. Енді бұл дұғаны қалай жасаймыз? Жалпы дұға жасаудың әдеттері бар. Дұғаның ең басты, ең маңызды әдебі оны Аллаға ғана арнау. Адам өзінің керегін Алладан ғана сұрап, Аллаға ғана шағым айтып, Алладан ғана жәрдем сұрау керек. Неге? Өйткені бүкіл істің тізгіні Алланың қолында. Ол билеуші, басқарушы, бақылаушы. Оның қолынан келмейтін еш нәрсе жоқ. Сондықтан бүкіл нәрсені тек қана Алладан ғана сұрап, басқа еш нәрседен сұрамау керек. Ол жайған қолды бос қайтаруға ұялады, өзінен сұраған пендесін жақсы көреді. Міне, бүгін қарыздан құтылатын дұғаны біліп алдық. Енді оны бірден жаттап, бірден жасауды үйреніңіз. Қалай? Елдің бәрі сырма өсіған сияқты ақын емес қой, оны қалай жаттаймыз демей, бірден үйреніп алыңыздар, әртүрлі сылтаулар айтпай. Неге? Өйткені бұл ең жақсы дұға. Дұғаны жаттаудың және оңай тәсілдері де бар. Дұғаларды жаттау үшін оларды күнделікті көзіңізге түсетін жерлерге іліп қойыңыз. Тоңазытқышқа, есікке, компьютеріңізге немесе телефоныңыздың диктофонына жазып алып, күнделікті тыңдап жүрсеңіз болады. Сонымен әлемдегі барлық проблемалардың шешімі ол Алла Тағалаға дұға жасау, яғни бізді жаратқан Алла Тағаладан жәрдем сұрау. Тірлікте кімнің бағы шайқалмайды, дұға қыл, жаныңа жаз, қайтарнайды. Сұрамай керегіңді берген Алла, сұрасаң қолыңды бос, қайтармайды. Алланың бұйырғанын орындасаңыз, өзіңіздің қалағаныңыз орындалады. Ал қарызға батқан кезде қандай дұға жасау керек, қарыздан қалай құтылу керек екендігі туралы бүгінгі хабарымызда толық айтылды деп ойлаймыз. Айтпақшы, мен де бағанадағы қарызымнан құтылып алмаймын ба, асылдар аға? Мен сізге қанша қарыз едім? Так, 500 теңге қарызым ғой. Қазір бар осы екен ғой. Міне аға. Бағам қайтарды, ақша жоқ қой. Тіпті жақсы. Енді сіз маған 1500 теңге қарыз болатын болдыңыз. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бізбен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат.
Ha ha ha!